Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы Техно SFC және Техно IL контроллерді программалау тілдері. Жалпы бүгінгі дәрісте және алдағы дәрістерде көптеген контроллерлерді программалау тілдеріне тоқталатын боламыз. Соны бүгін Birinci karıştıratın tülümüz Techno SFC және Techno IL тілдері. Techno SFC күрделі алгоритмдерді құрылымдаудың қуатты құралы болып табылады. Шын мәнінде SFC дербес тіл емес. Ағылшын тілінен аударғанда функционалдық реттілік схемасы деп аударуға болады. Techno SFC'дің сыртқы бағдарламасы жеке бағдарламалық блоктар, олардың арасындағы өтулер және осы өтулер арқылы орындалатын шарттар көрсетілген алгоритмнің блок схемасына ұқсас, яғни блоктармен беріледі екен. Әрбір бағдарламалық блок, әрбір ауысу шарты бұл MAC 6131'de 3 стандартты тілдердің кез келгеніндегі кіші бағдарлама болып есептеледі. Бұл тіл кезеңді процестерді, мөлшерлеу жүйелерін және бизнес қосымшаларды бағдарламалау үшін өте ыңғайлы. Техно SFC инженерлерді де, бизнес талдаушыларды да оңай қолданыла алады. Техно SFC тілі SFC қадамдары мен SFC өтулерінен тұратын алгоритм түрінде бағдарламаларды жасауға мүмкіндік береді. SFC қадамдары үшін орындалатын әрекеттер, ал өтулер үшін қадамдар арасындағы ауысу шарты. Сондықтан SFC өту кейде SFC шарты деп те аталады. Бір қадамнан екінші қадамға өту үшін осы жолмен әрекет ететін шарт шынайы болуы тиіс. Яғни ақиқат мен қабылдау керек. Тұру немесе бірді қайтарады. SFC редакторындағы бағдарлама түрі мына алдарыңыздағы суретте көрсетілген. Қарасаңыздар, мына жерде шарттар жазылады. Яғни бір қадамнан екінші қадамға десе отырамыз. Өтіп отырамыз. Бұл өтетін қадамдарымыз шынайы мәнге ие болуы тиіс. Жалпы SFC мынау шаг 1, шаг 2 деп отырғанбыз. Бұл осы SFC-дің қадамы, оны нөмірмен көрсетеді. 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші қадам. Ал ауысуымыз мынау переход, яғни шартымыз. Бұл жердегі сан ауысу нөмерін көрсетеді. Яғни 0-ші қадамнан 1-ші қадамға ауысты, тағы сол сияқты. Элемент атауын өзгертуге болады. Бұл параметрді редакциялау режиміне өту үшін элементтегі логикалық контроллерді екі рет басу керек. Өңдеу режимінен шығу үшін OK пернесін басасыз. SFC шартын қадамдар арасындағы өту сызығымен жалғайтын желі осы шарттың қандай өткелде әрекет ететін көрсетеді. SFC бағдарламасы негізгі бағдарлама және блок функциясы ретінде әрекет ете алады. Функцияны SFC техно тілінде бағдарламалауға болмайды. SFC қадамдары және SFC шарттары, яғни жаңа жоғарыда айтылғандай, кез келген қадамға өту үшін сол қадамда орындалатын шарттарды немесе әрекеттерді басу керек. Бағдарламаның құрылымының терезесінде қадам немесе шарттар атты логикалық контроллерді басасыз, немесе SFC редакторының құралдар тақтасының мынадай түймесін басу қажет. Қайта құрылған SFC қадам мен SFC шарттар автомат түрде
сипатталған процедурадан кейін бағдарламалау тілін таңдау кезінде диалог пайда болады. Содан кейін сіз шарттарыңыз бен қадамдарыңызды көрсетіп, тиісті редакторда өңдей аласыз. SFC алгоритмін өңдеу. Яғни, SFC бағдарламасын жасаған кезде әдепкі атпен бірінші SFC қадамы автомат түрде жасалады. Алгоритм элементтерін қосу немесе жою үшін сол редактордың құралдар тақтасынан тиісті батырмаларды қоясыз. Одан кейін қадамды және шартты қосу үшін одан кейін қосылатын элементтер орналасу тиіс қадамды бөліп мынадай түймешесін басасыз. SFC шартын қосу үшін бастапқы қадамда логикалық контроллерді басу керек және сырғымалы түймені ұстап тұрып соңғы қадамға қарай жылжытуымыз қажет. Содан кейін тінтур түймесін яғни жіберсеңіз сіздің қосылатын қадамыңыз шартыңыз сол программаға қосылады. Мына жерде алдарыңызда бірнеше болса SFC бағдарламасында жазылған программалық кодтар деп айтуға болады, көрсетілген. Мынау қадамы, мынау шарты қадам. Яғни бастапқы қадамнан бірінші қадамға көшіп тұр. Мынада екі ауысу арқылы көшіп тұр. Мына жерде үш қадам, төрт қадам беріп тұр бастапқы шарттан және олардың ауысу. Ауысу шарттарына байланысты келесі қадамнан келесі қадамға көшіп отырады екен. Келесі тіл TechnoAIL тілі. TechnoAIL ассемблерге ұқсайтын мнемоникалық нұсқаулардың қарапайым тілі. Бұл тіл төмен есептеу қуаты бар контроллерлерді бағдарламалау стандартына енгізілген. AIL бағдарламалары кез келген процессордың машиналық кодтарына оңай таратылады. Бұл өте жылдам бағдарламаларды жасауға мүмкіндік береді. TechnoAIL деректерді өңдеу және басқару функцияларын іске асыратын бағдарламаларды әзірлеу үшін TrueSmooth-тың мәтіндік тілі болып есептеледі. Яғни автоматтандырылған жүйелерді басқаруға арналған тіл. Бұл тілдің басты артықшылығы бұнда қосымша функциялар мен операторларды қолдану болады және екі адресті режимді пайдалануға болады екен. Синтаксисі. TechnoAIL тіліндегі бағдарлама нұсқаулардың тізбегі болып табылады. Әрбір нұсқаулық жаңа жолдан басталуы тиіс және опционалды модификатор бар оператор және кейбір операциялар үшін бос орындармен бөлінген бір немесе одан да көп операндтар болуы тиіс. Нұсқаулардың арасында бос жолдар да болуы мүмкін. Компилятор регистрге сезімтал емес. Яғни нұсқаулықтың мысалы ADD var 002 деген сөзімен ADD үлкен әріптермен жазса, екеуі де бірдей мәнді қабылдайды. TechnoAIL-дағы айнымалылар. Яғни бұндағы айнымалылар кіріс айнымалылары, I арқылы белгіленеді, E статикалық айнымалылар, W статикалық жаһандық айнымалылар және F динамикалық айнымалылар болып бөлінеді екен. Айнымалыларды жазғанда кейін әрі қарай бос орынсыз оның нөмірін жазуымыз қажет. Сонымен қатар жүйелік айнымалылар result, аккумулятор және SMP ақиқат белгісін анықтау үшін қолданылатын айнымалылар. Тұрақтылар екі түрде болуы мүмкін. Яғни 127-ден -127-нің аралығындағы бүтін сандар немесе кез келген басқа да сандар болуы мүмкін. Бұл тұрақтылар ондық және 16-лық түрде жазылуы мүмкін. Егер 16-лық түрде жазатын болсаңыз, оның алдына 0, одан кейін сан жазу керек. Операндылар.
Bundagı operandalar aritmetikalık jäne logikalık operasyonlardı sonday ak salıştıruu operasyonlarını orundoğa mümkündük beret. Olardı barlığı derlik iki belgege, yani iki kasetke ye. Simboldık jäne mnemonikalık operandalar bolup bölünedi. Mesela S'ti kubir, A'dı da A2, L'dı kubir. Bu yerde kubir, A2, kubir deyip oturganız bunlar aynmalılar. Operandımız S'ti, A'dı da jäne L'dı operandılar. Operasyonlar, yani standartka säykes jolda aldımen operasyonun mnemonikalık belgisi, yani jazılığı. Sodan keyin bos orın. Odan keyin operant jazılat. Techno-IL tili iki operantı jäne operasyonun mnemonikalık nemese simvoldyk belgilerin paydalanuğa mümkündük beret. Budan basqa operasyonu belgilöö üçin operanttar arasında orналастыруу мүмкүн. Назар аударыңыз. Операция символын операндтар арасында жазуу кезинде ол эки жагынан бос орундар менен бөлүнүүгө тийиш. Мисалы алдарыңызда плюс кубир ай 2 деген. Бул жердеги кубир менен ай 2 айнымалысы осы эки айнымалыны кошуу үчүн биринчи символ жаздырмыз қосу символы. Одан кейін бос орын тастайсыз. Кубір. Одан кейін тағы бос орын тастайсыз. Ай 2 деп жазасыз. Немесе қысқаша бұны кубір қосу ай 2 деп жазуға да болады екен. Операциялық, арифметикалық операцияларға қосу, азайту, көбейту, бөлу, қалдықпен бөлу және деңгейіне, яғни бірінші операндты екінші операндқа белгілі бір деңгейде қою және тең болады, яғни меншіктеу немесе операндқа мән беру деп аталады. Осындай кәдімгі біздің математикада қолданып жүрген арифметикалық операцияларымыз қолданылады екен. Енді қосу адды, яғни операндыны қосу, азайту сап, бірінші операндын азайту, операндыларды көбейту, диф, бірінші операндты екінші операндға бөлу, мод, операндтарды бөлуден қалғанын алу, қалдығы, пау, бірінші операндты екінші операндпен берілген деңгейге қою, және бірінші операндға екінші мән беру операциялар қолданылады. Сонымен қатар техно-айл тілінде функциялар қолданылады. Ол функциялардың екі түрі бар. Олардың біріншісі олар үшін көрсетілген операнды мәнінен есептеулер орындайды және оған нәтижені береді. Мысалы, синус, косинус тағы басқа. Ал егер екі операндты көрсететін болса, онда функция екінші операндтың мәніне қолданылады. Ал нәтиже бірінші болып жазылады. Жалпы функцияның синтаксисі функция операнд, операнд 2. Операторлар break, repeat, while, and while, until, if, and if, else, then, read, write, print және тағы басқа. Жалпы бұндағы операторлар Pascal программалау тілінің операторларына ұқсас. Шартты оператор. Яғни шартты операторы if then else, яғни белгілі бір шарттың ақиқат немесе жалғандығына байланысты орындалады. Жалпы шынайы жағдайда then және else арасындағы бағдарлама фрагменті орындалады. Әйтпесе else және and if арасындағы, яғни if then else операторын қолданған кезде шарттың орындалу орындалмауы тексеріледі. Цикл операторы. Мұнда while циклын қолданатын болсаңыз, while операнд жазылады, одан кейін бағдарламаның мәтіні кетеді.
циклдың басталу және аяқталу жолдары арасындағы бағдарламаның фрагменті операттың мәні нөлге тең болмайынша ортала береді. Циклда мәжбүрлі шығу үшін антыл операторы қызмет етеді. Бағдарламаны аяқтау операторы exit, сонымен қатар файлдар мен алмасу операторлары да бар. Ол үшін read, write, print операторларын қолданасыздар. Және ол операнд 1, операнд 2, яғни 2 операндқа тәуелді. Алдарыңызда IL инструкциясының мысалы келтірілген. ADD, var, var деп тұрамыз айнымалымыз. Және олардың жазуына көңіл аударсаңыз, арасында бос орын белгілер қалдырылған. Label 1, label 2 деп тұрамыз, мына жолда экранға шығарады деген сөз. Мәндер. Назарларыңызға рахмет.